Ассаламу алейкум, назарларыңызда үкімет бағдарламасы. Біз атқарушы биліктің жұмыс барысын пысықтаймыз. Сіздермен Медетжан Зұғытты, алдымен бүгін сөз ететін тақырыптарда шолып өтсек. Талан таражға түскен жер қашан қайтарылады? Үкімет пайдаланылмай тұрған мыңдаған гектар телімдерді түгендеуді келер жылы аяқтамақ. Елордаға іргелі жатқан ауылдардың сиқы қандай? Алдағы уақытта Астанадан 30 шақырым қашықтықтағы елді мекендердің келбеті өзгермек. Ауыл тұрғындары таза ауыз суға қашан жарит? Ақбұлақ бағдарламасының орындалу барысы неге баяу? Еліміздегі жекеменшік өткен жерлерді жаппай түгендеу жұмыстарының басталғанына көп болған жоқ. Президент тапсырмасымен қолға алынған шара өз нәтижесін бере бастаған сыңайлы. Үкімет отырысында есеп берген өңірлік даму министрі Болат Жәмішев пайдаланылмай тұрған 17232 жер телімі мемлекетке қайтарылғанын жеткізді. Жеке тұрғын үй құрылысына берілген жер телімдерінің жалпы көлемі 379000 учаскені құраған. 305000 учаске түгендеуден өтіпті. 2012 жылғы жұмыстардың нәтижесінде жеке тұрғын үй құрылысына ұсынылған жер телімдерінің ішінен 44031 пайдаланылмаған жер учаскесі анықталған. Айта кету керек, елімізде барлығы 53 аудан, 6 қала және 80 ауылдағы жер телімдері түгендеуден өткен. Нәтижесінде пайдаланылмайтын жерлердің иелеріне жалпы сомасы 4 170 000 теңге айыппұл салынған. Сондай-ақ ауданы 7,6 миллион гектардан астам ауыл шаруашылығы жерлері пайдаланыла бастаған. Былтыр және бұйыл 30 миллионнан 60 миллион гектар жер инвентаризацияланды. Оның ішінде жеке тұрғын үй салуға, ауыл шаруашылығына арналған жер телімдері бар. Заң бойынша жер пайдаланылмаса алдымен ескерту жасалып, мемлекетке қайтарылады, немесе айыппұл салынады. Тексеріс барысында бірқатар пайдаланылмаған ауыл шаруашылық жерлерін иелері мақсатты түрде қолдана бастады. Қызылорда облысындағы 7 ауданның 5-еуінде ауыл шаруашылығына жарамды жерлерді түгендеу жұмыстары аяқталды. Нәтижесінде 178000 гектар егіс алқабы мен жайылымдық жерлер пайдаланылмай құр жатқаны анықталған. 79000 гектар аумақ мемлекетке қайтарылып, жаңа қожайындарға үлестірілді. Сондай-ақ жеке үй салуға арналған жерлердің де игерілмеген телімдері тексерістерден өткізіліп жатыр. Облыс орталығының өзінде ғана 1000-нан астам жер телімі мемлекетке қайтарылды. Жер түгендеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Түгендеу науқаны нәтижесінде жайылымдық жерлер мен егіс алқаптары кеңейді. Жерді алып, құрбос қаңыратып қойған шаруа қожалықтарынан телімдер мемлекет меншігіне алынып, нақты жоспары бар фермерлерге берілді. Мәселен, Сапабек Піржанов Қармақшы ауданы Ақжар ауылынан қалаға қоныс аударған. Жастайынан төрт түлік баптаған Сапабек өмір бойы жеке мал фермасын ашуды армандап келді. Бірақ жер алудың орайы келмей жүрген. Бүгінде шаруаның мақсаты орындалып, жер иесі атанды. 10 гектар жер алдым, қазір қора жай салдым, үй салдым. Енді әрмен қарай осы жердің қалған жерлерін түгел игеріп, жоңышқа еккім келеді, егін еккім келеді, огород қауын бірдеңесіне балдарға егіп, со әйтеуір күн көрістің қамы қалған жердің бәрін игеріп, енді келешекте осы жердің бәрін меңгергім келеді түгелін. Жеке тұрғын үй салу үшін бөлінген жер телімдерін түгендеу жұмыстары да жемісті жүргізілуде. Бұл бағытта 2005-2010 жылдар аралығында 16425 жер телімі бөлінді. Облыс орталығының өзінде 3500 астам жер бөліктері игерілмеген. Оның ішінде енді 1332 мемлекетке қайтарылды. Жер табысталған кезеңге 2 жылға уақытша шешім беріледі. Яғни сізге көк қағаз, яғни түбегейлі берілмейді. Егер сіз сол 2 жылдың ішінде осы жерде нақты игеруге жұмыс жасамайтын болсаңыз, сізге көк қағаз табысталмай, шешіміңіз біздің жеріңіз мемлекетке қайтады. Яғни осы жерді сату үрдісін тоқтату үшін ары қарай бір адамнан екінші адамға сатып, шексіз сату тоқтату үшін заңға осылай өзгеріс енгізіліп отыр. Бүгінде жер алу кезегінде 40000 қызылордалық сарылып жүр. Тұрғындар сұранысына сай қала аумағын кеңейтіп, жаңа аумақтар ашылуда. Қызылорда қаласының аумағы, өзінің таза аумағы 13000 гектарға ұлғайтылайын деп отыр. Бұрын 8-6000 гектар еді, қазір 13000 гектарға. Осының өзі инфраструктура, мынау батыс Қытай, батыс Еуропа жолдарының өтуі, сосын ішкі жағында біздің осы Жезқазған жолы мен мына Ақтөбе жолын жалғастыру инфраструктурасы қазір қолға алынып жатыр.
Яғни болашақта 2025 жылдары Қызылорда қаласында 350 мың халық тұрады деген қазір болжамымыз бар. Осыған байланысты Қызылорда қаласының бас жоспары әзірленді. Бүгінде Сырдария өзенінің сол жағалауын игеру жұмыстары қарқын алды. Бұл аумаққа бірнеше әлеуметтік нысандар мен көппәтерлі тұрғын үйлер салу жоспарлануда. Сол жағалауда 1562 гектар жер ашылып, инженерлік, геологиялық, геодезиялық зерттеулер жүргізілуде. Мамандардың айтуынша, айналымдағы жерді түгендеумен жаңа аумақтар ашу шаһардың сәулетіне де оң әсер етпек. Мыңдаған гектар жерді жекеменшік алып, оны не өзі пайдаланбай, не халыққа бермейтіндерді қалай жазалау керек? Өңірлік даму министрінің бұған өз ұсынысы бар екен. Болат Жәмішев жерді алып пайдаланбайтындардың санын азайту үшін салық құнын арттырған жөн деп есептейді. Сонда жерді саудалаған пысықайлардың қалтасы қағылады. Өйткені салық құны 10 есеге дейін артпақ. Ал мұндай телімдер ел аумағында аз емес. Бақандай 2,5 миллион гектар жер нәсібін де бермей, кәсіпке де жарамай бос жатыр. Ал жылдап кезекте тұрған халық ұлтарақтай жерге жарымай отыр. Біз очередке тұрдық жерге. Да? Біздің очередь келді уже. А келген кезде уже бар, уже не алатын кезде бізге нағыл айтты. 3000 ақша алып келіңдер, 3000 доллар. Біз очередь аласыңдар. Ал бізде ақша болмады. И сразу секіріп кете береді. Алатын адам ала береді. Людей, желающих строить в Астане. Елордадан 30 шақырым төңіректе жер алып үй салғысы келетіндердің қатары көп. Мысал үшін, қазіргі кезде Ақмола облысында 75 мыңнан астам адам жер кезегінде тұр. Ал ел бойынша мұндай халықтың саны миллионнан асады. Құрылыс жүргіземін дегендерге неге жер бермеске? Иә, елорда маңынан жер алып тұрақтағысы келетіндердің қатары жыл сайын артып келеді. Еліміздің әр өңірінен жұмыс іздеп немесе күнкөрістің қамымен ағылатын ағайын Астананың өзіне шамасы жетпесе тым құрғанда іргесінен баспана тұрғызуды қалайды. Бірақ сол салынған үйлер елорда келбетіне сай ма? Вокруг города Астаны в 30-километровой зоне. Астана маңынан 30 шақырымды жерлердегі ауылдардың жағдайы барлығыңызға белгілі. Талап бойынша олардың барлығы елорда келбетіне сәйкес келуі тиіс. Астана мен талапкер ауылын байланыстыратын тек көше атаулары ғана. Қалғаны салыстыруға келмейді. Жол мен судың мәселесі мұндағылар үшін мұң болғалы қашан. Елордадан бар болғаны 6 шақырымға алыстасаңыз көрініс осындай. 2007 жылдан бастап жеке тұрғын үй құрылысына берілетін жер телімдері барлық инфрақұрылыммен жабдықталуы тиіс деген заң күшіне енгенмен бұл ауылдағы жолдар шұрық тесік. Ешбір үйге тіршілік көзі тартылмаған. Тұрғындар суды тасып, сатып ішуге мәжбүр. Бұл су деген үйге бірінші жүру керек. Әрбір үйден шығып тұру керек. Әрбір үйдің алдында колонка тұру керек. Болған болса үйден шығып тұру керек. Жол деген сайрап тұру керек. А мына жаққа су келеді деген 8 жыл болды. Бюджеттен ақша бөлінді деп мына жақта акимат шарай бьет, наверное. Карманы наполнил, кетет. Карманы наполнил, кетет. Малые населенные пункты. Ауыл аймақтарды сумен қамту жобаларында жергілікті тазарту жүйелерді орнату қажет. Бұл су құнын арзандатуға септігін тигізеді. Қазіргі мақсат осы. Министрдің айтып отырғаны осы құрылғы. Бұл техника талапкер ауылында да бар. Әзірге ауыл тұрғындарының таңдайын кептірмей отырған да осы жабдық. Бұл судың құрамында темір мен тұз көп. Соны мынау аппараттар тазалайды. Алақ-бұлақ бағдарламасы осы күнге дейін кімнің бақшасын суарып, қай ауылдың шөлін қандырып келгені күмән тудырады, өйткені бағдарлама жетілмеген, өзгерістер енгізілу қажет. Бұл кейпінде қала берсе 2020 жылға дейін қалаларда 100%, ауылдық мекендерді 80% ауызсумен қамту мақсаты орындалмай қалуы мүмкін. Болат Жәмішев осылай деп дабыл қағып отыр. 2020 жылға дейін ауызсумен қамтамасыз етуді қарастыратын су ресурстарын басқарудың мемлекет бағдарламасын әзірлеу аяқталады. Тұрғындарды ауыз сумен қамтамасыз ету жайы үкімет үшін басымдыққа айналуы тиіс. Талқылаудың қорытындыларын түйіндеген үкімет басшысы бос жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтару бойынша жұмысты жандандыруға жеттігін атап өтті. Ал Ақбұлақ бағдарламасы бойынша олқылық жіберген лауазымды тұлғалар жеке жауап беретінін қадап айтты.